Арман Аманов кәсіпкер, оның әр уақыты бағалы. Ауруханада жатып емделуге де мұршасы жоқ. Сондықтан ол жұмыс арасында тұрғылықты жері бойынша емханаға келіп, ем домын алады. Стационарда алмастыратын көмекті күндізгі, тәулік бойғы және үй жағдайында стационарда алуға болады. Күндізгі стационарда қант диабеті, қан қысымы, созылмалы вирусты гепатит сынды динамикалық бақылаудағы аурулар мен туберкулез, онкология, АИТВ және басқа да әлеуметтік маңызы бар ауруларға шалдыққан адамдар емделіп, гемодиализ, химиотерапия, паллиативті көмек ала алады. Бұл аурулар тегін медициналық пакет аясында емделеді. Ал сізге операция жасау қажет болса, аурухана жанындағы күндізгі стационарда отаға дайындық және күрделі диагностикалық зерттеуден өтесіз. Кішкентай баласы бар немесе өздігінен емханаға бара алмайтын науқастар үй жағдайында көмек ала алады. Арман Аманов тегін медициналық пакет аясында емделеді, өйткені ол қант диабетіне шалдыққан. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында пациенттер медициналық көмектің ауқымды түрін ала алады. Оның ішінде мамандардың динамикалық бақылауына және әлеуметтік маңызы бар аурулар қатарына жатпайтын дертке шалдыққандарға көмек беріледі. Сондай ақ күрделі диагностикалық зерттеу тегін жүргізіліп, медициналық оңалту бойынша кешенді қызметте көрсетіледі. Медициналық сақтандыру – баршаға қолжетімді медициналық көмек.